Түркістанда ұлттық құрылтайдың екінші отырысы өтіп жатыр. Алқалы жиынның алғашқы күні үш тақырып талқыға түсті. Қоғамдық консолидация, мәдениет, өнер, руханият, сондай-ақ білім және ғылым. Алғашқы отырыс Фараб кітапханасында ұйымдастырылды. Модераторы президент әкімшілігі басшысының орынбасары ұлттық құрылтай хатшысы Аида Балаева. Бірінші сессияда ұлттық құрылтай мүшелері азаматтық қоғамды дамыту, этносаралық бірлікті нығайту, ұлттық идеология, өңірлердегі қоғамдық кеңестердің рөлін талқылады. Ертең алқалы жиынға мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысады деп жоспарланған. Арнамыздың тілшілері шарадан толыққанды ақпарат таратады. Бүгін құрылтайдың жұмысы үш тақырып секция аясында жүргізілді. Нәтижесінде 50-ден астам ұлттық құрылтай мүшесі өз сөз алып, өз ұсыныстарын ортаға салды. Осылайша құрылтайдың бірінші күнінің қорытындысы бойынша ұзын саны 100-ден астам ұсыныс пікір келіп түсті. Ұсыныстар мазмұны жағынан да, мән маңызы жағынан да өте ауқымды және көптеген бағыттарды қамтиды. Алдағы уақытта осы жұмыс секциялар отырысының қорытындысы бойынша жиналған барлық ұсыныстарды мемлекет басшысының назарына жеткізіп, мемлекеттік органдармен бірлесіп іске асыру жөніндегі шаралар арнайы жоспар әзірленетін болады.